Алланың есімін айту арқылы прыщиктарымды қалай аз уақыттың ішінде кетірдім. Есімім Асылбек болады, сату эксперті болам, адамдарға сатуды үйретемін және де әлеуметтік желілерде пайдалы контентпен, пайдалы ақпараттармен бөлісіп отырамын. Енді жалпы ең бірінші мен жасаған әрекеттерге сразу енді кете берсек, жалпы мен өзім енді 4-5 қана әрекетті жасадым. Себебі мысалға, мен былтыр ораза кезінде жағдай Алладан сұраған болатынмын да. Яғни, Аллахым, Алланың Ән-Нұр деген есімін қолданған болатынмын. Яғни, Ән-Нұр есіміне дұға жасадым. Ән-Нұр, осы бетімді тазарта көр, бетімнің жағдай минустарын барлығын кетірші, жағдай прыщиктарын бәрін құртшы деген сияқты қылып сұраған болатын. Жүзімді нұрландыра көр, әдемі қыла көр деген сияқты қылып ше. Содан кейін барып, яғни мен дұға істедім, яғни Аллах тағала енді мәдеп бере салмайды ғой. Оған неше түрлі себепкерлер жібереді. Не болмайатса там көріп жатқан видеоларында, тиктоктарында шығып қалады лайфхактар деген сияқты. Солардың барлығын қандай лайфхактар, нелердің барлығы шықты, соларды мен қолданған болатынмын да. Яғни, видео жазылып жатыр ма, бір көре салайын. Так, жазылып жатыр екен. Яғни, бізде былай, ең бірінші жаңа айтып өткендей, ең бірінші жасаған іс-әрекетім бұл дұға тіледім, Алладан сұрадым. Аллахым, осындай, маған бере көр деген сияқты. Аллахым маған жағдай себепкер, неше түрлі заттарды, белгілерді жіберген болатын. Яғни мен ең бірінші жағдай қолданғаным осы болса, екіншісі бұл бетімді вообще бетіп қолмен шұқылап, бетіп сипап деген сияқты, бетіп қолмен вообще ұстаған жоқпын. Яғни прыщик, мысалы біздің қолымыз кір, ол таза емес. Қолыңды миллион рет жусаң да ол кір болып тұрады. Даже, енді жусаңмен, конечно, кетеді, но мысалы күнделікті өмірде мысалға біз байқамай әдет болып қалғанда уже менде де сондай болған. Қазір мен осы түрім болған, бұрындағы осы түр, қазір осындай түрге дейін жеткіздім да, яғни шүкір оның өзіне. Мысалы мен қалай істедім? Жағдай, мысалы тикток көріп отқан кезде, немесе телефон шұқылап отқан кезде, бір нәрсе жасап отқан кезде, менің қолым уже бетімді шұқылап, бетіп сығып, шығып тұрған прыщиктардың бәрін мал шарт жасайтынмын да. Мен ол әдетті қалай қойдым? Мен ол әдетті жағдай не істедім? Өзіме вообще бос уақыт қалмайтындай етіп жұмыс жасадым ғой, короче. Енді менеджер болып жұмыс жасағандықтан бетті шұқылауға уақыт болған жоқ, короче, 24-ке жетіп пахать еттім да, солай кетірдім. Өз басым солай істедім да. Енді сіздер басқа осы әдетті, жаман әдеттерді доғару деген бір видеоларды қарап көрсеңіз болады. Қалай қойдырту керектігінше, солардағы техникаларды істеп көрсеңіз болады. Яғни мен қалай қойдым, осы қолмен бетті шұқылауды, короче. Вот солай. Тек қана пахать еттім ғой, короче. Бетімді бетіп шұқылауға, бетіп қолым бос тұрған жоқ вообще. Сол кезде ғана мен бетімді шұқылауды қойған болатынмын. Екінші, бізде умывашка. Яғни мен істедім. Бізде қазір мына жерге фотосын қоям. Осы умывашкамен мен қолданам. Яғни, неше түрлі не сататын магазиндер болады ғой. Қалай еді, косметика магазиндері болсын, Кивано, анау жетеді ғой магазиндер. Соларға барсаңыз, сол жаққа барсаңыздар, короче, сіздерге консультанттар рекомендация жасайды. Осыны қолдан, мен кожа мысалға комбинированный болды да, бетіндегі кожа дегенше. Бірде, мысалға мына жақтар майлы, мысалға мұрын жақ майлы, мына жақтар деген майлы болып тұрмайды, құрғақ деген сияқты, сондай кожаны комбинированный кожа дейді да. Соған байланысты маған осы жағдай нені берді? Умывашканы берді. Сонымен мен жудым. Жуғаннан кейін уже ақырындап жағдай эффектілер көріне бастады. Тек қана осымен ғана жудым. Егерде сіздерде көп мүмкіндік бар болып тұрса, дополнительно заттар алып, жанына мысалға умывашкадан кейін оны бір увлажняющий бір кремдер ма, бір нәрселер бар, короче. Но мен оны қолданған жоқпын өз басым. Вот солай. Бұл екіншіден. Үшіншіден, тәттіден 100% отказ жасадым. Яғни, бізде былай ғой, тәттіден 100% отказ жасадым. Мысалға деген, тәттіден 100% отказ жасағаннан кейін бет тазара бастайды. Себебі, адамның денсаулығының ішінде, короче, организмде қант бар, итак, глюкоза деген бар. Егерде сол глюкозаның жағдай шамадан тыс болып кетсе, короче, адамның бетіне жағдай прыщиктар шығып, уже нете бастайды. Яғни денсаулығынан проблемалар бола бастайды. Яғни ең бірінші денсаулықтан іштегі проблемалар ең бірінші бетке шығады.
ішіңе зиянды заттар түссе, оның белгілері бетіңе шығады. Чтобы жағдай, мысалға Асылбек, бұнау саған сигнал, мына жеп жатқан тәттілеріңнің бәрін доғар, әйтпесе, короче, бетің жаман болады деген сияқты. Сразу бетіңе шығады. Ең бірінші бетіңе шығады. Тәтті көп жесең, мен де сондай өз басым. Сіздерде қандай екенін білмеймін, мен де өз басым сондай. Тәтті жесем, бетіме шығып кетеді уже көп болып ше. Вот осындай. Одан кейін уже келесі бізде төртінші ғой деймін. Төртінші бізде бетті жуғаннан кейін полотенцалар бар ғой, кәдімгі бет сүртетін, қол сүртетін ше, сондаймен мүлде сүртпеу керек. Мүлде сүртпеу керек. Бас сүртетін полотенца бар, короче. Кейбір мен көп адамдарды көремін да, короче, сол бетін полотенцамен ұрып сүрте береді, беттері быт-шыт болып жүреді. Мен қалай істедім? Бұған жағдай лайфхагы деймін ба, техникасы деймін ба, совет, короче, маған тиктоктан шықты. Бетіңді жағдай полотенцамен сүртсең, полотенцаны көп қолдансаң, сенде бетің бәрі быт-шыт болады деген сияқты. Мен бетімді одан кейін, сол советтен кейін бетімді мен жағдай неше түрлі бумажный салфетка, немесе туалетный бумага деген сияқты бар ғой. Солармен алып бетімді құрғатып сүртемін. Жалпы солай. Жалпы мен қолданған іс-әрекеттер осы, яғни ешқандай қиындатып не қажет емес. Даже сіздер осыны істеп көріңіздер, мен айтқанда, осының өзінен кетпей бара жатса, уже сразу дерматологқа барасыздар. Дерматолог бар, косметолог бар, короче, бетті зерттейтін адамдардың саны өте көп. Жалпы айтқым келген осы, алдағы уақытта таудан влог шығады. Осы мен қай жерде жүрмін, қай жерде видео түсіріп жатырмын, барлығын салам. Пайдалы болса, каналға тіркеліп, лайк басып, мен инстаграмға тіркеліп алыңыздар. Сол жаққа күндегісін күнде күшті пайдалы ақпараттар салынады, және де осы YouTube каналға тіркеліп алыңыздар. Жалпы айтқым келген осы. Все, пока что сау болыңыздар.